Қуанышқа орай мегаполисте инфекцияны жұқтырған адамдардың 9-ы сауығып, үйлерінен шығарылатын болды. Емделушілердің зерттеу сараптамалары теріс нәтижесін көрсетті. Олар медицина мамандарының уақытылы көмек көрсетуінің арқасында айыққан. Қазіргі таңда қаламызда коронавирустық инфекциямен ауырған және карантиндік азаматтарды қабылдау үшін жұқпалы аурулар ауруханасы және екі провизорлық стационар жұмыс істейді. Медицина қызметкерлері қауіпті аймақта жұмыс істегендіктен вирустық инфекцияға байланысты үнемі тексеріліп тұрады. Енді аталған аурухананың жансақтау бөлімінің үш қызметкерлерінен анықталғаны туралы денсаулық сақтау басқармасының брифингінде мәлімделді. Олардың жас шамасы 32 және 45, екі медбике және 22 жастағы санитар. Әзірше ешқандай ауру белгілері жоқ, денсаулықтары қанағаттанарлық. Инфекция жағдайлары анықталған кезден бастап олар арнайы қонақ үйге оқшауланған. Бүгін таңда 3 жасқа дейінгі жас санаты бойынша 4 бала, 3 жастан 18 жасқа дейін 7, 18 жастан 55 жасқа дейін 30 азамат, 55 жастан жоғары 5 азамат. Ерлер оның ішінде 19, әйел азаматтары 27. Эпидемиологиялық маусымда мониторингке барлық 1555 азамат болған. 730 азамат мониторингтен алынды. Бүгінгі таңда мониторингте 825 азамат. Олардың ішінде 285 ол санаттар бойынша және ошақтар бойынша 540. Сонымен қатар қалада жүрвей мен пневмония ауыратын барлық науқастар арасында үнемі мониторинг жүргізіледі. Олар коронавирус инфекциясына тексеріледі. Бүгінгі күні қуанышқа орай, бір отбасынан 9 азамат сауығып, үйіне шығарылып жатыр. Шығарылғанның ішінде 2 бала, оланың біреуі 1 жасқа дейінгі, 7 ересек. Ауруханадан шығарылған пациенттердің зертханалық тексерулері теріс нәтиже көрсетті, денсаулық жағдайлары жақсы. Олар медициналық қызметкерлердің уақытылы көмек көрсетуінің арқасында айығып шықты. Осыған байланысты карантин 3 ошақ алынады. Тайманов көшесі, Төреқұлов көшесі, Мақталы көшесі. 17 сәуірге Шымкент қаласында тағы 3 жағдай тіркеліп отыр. Диагностикалық зерттеулер нәтижесі бойынша бұл азаматтарда коронавирус инфекциясы анықталды. Анықталған азаматтардың біреуі ол жұқпалы ауруханасына 34 жастағы бір санитарка. Бұл кісінің шағымы жоқ, клиникалық көрсетілімі жоқ. Қауіп топтағы медицина қызметкер белсенді тексеру кезінде анықталып отыр. Сонымен қатар 2 жағдай, ол 54 жастағы науқас және 13 жастағы бала. Олар жүрвей ауруымен ауырған. Қазір біз уақытта 3 науқасында жағдайы қанағаттандық. Емдеу хаттамаларына сәйкес ем жүргізілуде. Осы 2 науқас бойынша 31 азамат анықталып, карантинге оқшауланды. Эпидемия қарсы іс-шаралар жүргізіп жатыр қалада. Қазіргі таңда 33 науқас жағдайы қанағаттандырылып, хаттамаларға сәйкес емін жалғастыруда.